Астана аяз құрсауында. Еліміздің бас шаһарында сынап бағанасы минус 35 градусты көрсетіп тұр. Ал шығыстан соққан жел ауа ызғарын еселей түскен. Мұндай төмен температура еліміздің бас шаһарынан бөлек Семей, Павлодар, Петропавл қалаларында да апта соңына дейін сақталмақ. Қазгидромет орталығы дауылдық ескертуді шығарды, яғни 24-29 қаңтар аралығында Алматы, Жамбыл және 26-29 қаңтар аралығында оңтүстік Қазақстан, Қызылорда облыстарында ауа температурасының төмендеуі күтіледі. Саршына ғаяздың салдарынан жедел құтқару қызметкерлері соңғы бір тәулікте 3500-ден астам қоңырау қабылдап, олардың барлығына дерлік қызмет көрсеткен. Мұндағы мамандардың айтуынша, ұялы телефонға 112 нөмірінен келген ақпаратты хабарламаларға мұқият болу керек. Өйткені табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккендердің басым бөлігі мұндай хабарламаларға мән бермеген. Дизельдік жаңармаймен жүретін автокөліктеріне жолдар қазір жабық. Өйткені олар дизельдің газы қатып қалады жолда. Қазір ауа райы өзі қазір 37-38-ге дейін көрсетіп тұр. Түннен келе жатқан әлі. Аяз әлі несін беті қайтқан жоқ аяздың. Жедел құтқару қызметі тәулігіне 24 сағат демалыссыз жұмыс жасайды. Қолайсыз жағдай бола қалса, бірден 112 нөміріне хабарласып, оқиға аймағын диспетчерге мәлімдесеңіз болғаны, көп ұзамай көмек келеді. Төртінші жағдай, мысалы, қызметі біз көмек көрсетеміз, біз біріншіден адамның өмірі. Біз барып, адамды сөзден құтқарып, эвакуация жасаймыз. Жүру, іздестіру жасақтары бар ғой бізде, құтқару жасақтары. Олар бір әр кетсе орташа есеппен алсақ бір 15 минут, 20 минут ішінде жетіп барады. Ауа райының қолайсыздығы салдарынан еліміздің бірқатар мектептерінде сабақтар тоқтатылып, бірнеше тас жол уақытша жабылған. Астана қаласының әкімі Әсет Исекешев және мешіт имамдары тұрғындарды қамқорлыққа үндеп, көлігі барларды жаяу жүргіншілерге қол ұшын беруге шақырды. Санат Ілияс, Манат Шапиғазы, арнайы Астанадан.